Ресей биылғы көктемгі әскерге шақыру науқанда 147 мың солдат қабылдамақ. Владимир Путин науқанда 1 сәуірден бастап жөндегі жарға қол қойды. Шақыру мерзімі әдеттегіде 1 сәуір мен 15 шілде аралығында өтеді. Оған 18 бен 27 жас аралығындағы ер адамдар ілігеді. Өткен жылдың көктемінде Ресейдің қарулы күштеріне 134 мың, ал күзде 120 мың шақырылған болатын. Биылғы наурыз айында мемлекеттік дума әскерге шақырылатындардың төменгі жасын 18-ден 21-ге дейін, жоғарғысын 27-ден 30-ға дейін көтеру туралы заң қабылдады. Бұл процесс біртіндеп жүзеге асырылмақ. Мәселен, әскерге шақыру жасы 2024 жылы 19 жасқа, 2025-те 21 жасқа көтеріледі. Жалпы бұл идеяны елдің қорғаныс министрі Сергей Шойгу ұсынған болатын. Ал Путин оны қолдады.